Президент Касым Жомарт Токаев Бишкекке барды. Мемлекет башшысын Кыргыз елінің президенті Сооронбай Жээнбектің өзі күтіп алды. Касым Жомарт Токаев сапар барысында саяси репрессия құрбандарына арналған ата бейіт ұлттық тарихи мемориалы мен Шыңғыс Айтматовтың ескерткішіне барып гүл шоқтарын қойды. Ал Аларча сарайында Қазақстан президентінің құрметіне арналған салтанатты шара өтті. Онда құрметті қарауыл сап түзеп, екілдің делегациясы бір-бірімен танысты. Салтанатты шарадан соң шағын құрамдағы келіс сөздер жүргізілді. Онда барлық саланы қамтитын мәселелер жан-жақты талқыланды. Ал одан кейін екі мемлекет делегацияларының қатысуымен Қазақстан Республикасы мен Қырғыз Республикасы жоғары мемлекетаралық кеңесінің кезекті 5-ші отырысы өтті. Нәтижесінде бірқатар құжаттарға қол қойылды. Сондай-ақ мемлекет басшысы бұқаралық ақпарат құралдарына бірлескен мәлімдеме жасады. Айта кетейік, Қазақстан Қырғызстанның ең басты сауда экономикалық және инвестициялық серіктестерінің бірі. Өткен жылы өзара сауда көлемі 13,1%-ға өсіп, 865,3 миллион долларға жетті. Біздің арадағы тауар айналым 3 жылдан бері тұрақты өсіп келеді. 2015-2018 жылдар аралығында алыс-беріс 30%-ке өсіп, 900 миллион доллар болды. Қазақстан-Қырғызстан экономикасына 1 миллиард доллардан астам қаржы құйғандықтан ірі инвесторлардың бірі саналады. Қырғызстанда Қазақстанның 2000-нан астам кәсіпорны жұмыс істеп тұр. Олар өңірлердің әлеуметтік саласын дамытуға белсенді атсалысады. Жұмыс орындарын ашып жатыр. Қаржы құю және жаңа технологияларды енгізу жұмыстарына қарқын береді. Түрлі салалардың дамуына үлес қосады. Сондықтан Қырғыз үкіметі алдағы уақытта да қазақстандық инвесторларға нақты көмек көрсетіп, қолайлы жағдай жасайды деген үміттеміз. Біздің бүгінгі келіссөздеріміз Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы қарым-қатынасты жаңа сапалы даму деңгейіне көтергеніне сенімдіміз. Қырғыз бен қазақ елінің стратегиялық әріптестігі мен одақтастығы екі ел халқының мүддесі үшін әрі қарай тереңдей түсетініне сенеміз. Бүгін бірқатар екі жақты құжаттарға қол қоямыз. Жоғары мемлекетаралық кеңестің нәтижесі бірлескен декларация. 2020-2022 жылдарға арналған екі ел арасындағы әріптестікті дамыту туралы кешенді бағдарлама мен өзге де маңызды құжаттар.